жоғары оқу орнын Алматы қаласында бітіріп, ауылдың балдарын жинап, мына үйдегі өзіміздің мал қораны тазалап жүріп, сол жерден чугунный батарея және қолдан жасалған бұйымдармен жаттығып бастағанбыз. Алматы қаласында оқып жүріп, сол жерде қол күрестім. Сол жерде жүріп Қазақстан чемпионаттарында жеңімпаз атандым. Бірінші кезекте өзде ойымыз осы Шардарада жастардың бос уақытын тиімді пайдалану және мынау ауылымыздан, туған жерімізден чемпиондар шығару. Жалпы мен өзім туған жерімнің Шардарамның енді екі патриот осы біреу мен деп айталым. Өйткені Шардарамның әрбір жеңісіне қуанам. Әр қандай спорт болмасын, қол күрес болсын, бокс болсын, күрес болсын, ол штанга болсын. Бірінші Құдайдың арқасы, кейін еңбегіміздің арқасы. Со 100-102 қазіргі таңда 102 әлем чемпионы шықты. Оған қоса көптеген 100-ге жуық, 100-ден аса әлем чемпионы жүлдегерлері, 200-ден аса Азия чемпиондары. 90 айында Швеция құрамасы Шардарға кеп жаттық кетеді. Сол сияқты мына басқа да жақын Азия мемлекеттері, Африка мемлекеттері кеп құрамалары кеп жаттығып, оқу жаттығу жиын Шардарда өткізіп кетіп жатыр. Оның бәрі енді біздің жоғары деңгейдегі құрама екенімізді, әлемдегі ең мықты клуб екенімізді дәлелдейді.